Ассалаумағалейкум, достар! Сондай барыңызға қош келдіңіздер, достар. Бүгін біз осындай Nebulous Yo ойынын ойнайтын боламыз. Олай болса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп, комментке өз пікірлеріңізді жазып кетейік. Және де, достар, мен не 33-ші ма уровеньдемін, қазір көрсетемін. Мына дәуи. В общем, достар, видео басталмастан бұрын лайктарыңызды басып, арнаға жазылып, комментке пікірлеріңізді жазып кетейік. Олай болса, мен видеомды бастаймын. Достар, менің короче да, достар, міне, мен 33-ші уровеньде. Және де, иә, және де дегенде, короче, достар, дәуи әрі қаратып, және содан кейін көрсететін болатын шығармын. Достар, менде 33-ші, 34-ші уровеньде не ашылды, қараңыздар. Енді жемчуг деп қойсаң, иә, Майнкрафтта. Достар, сосын мен Майнкрафтта видео түсірейін ба? Короче, достар, мен түсіремін, просто осы ойынды бітіріп алу керек. Достар, мен бұл каналда ойындар дедім ғой, осы күнде мен, достар, ойындардың бүкілін түсіруім керек, аты болмай қалады да. В общем, достар, тағы дәуи алайын, содан көрсететін боламын. Аты мен, достар, осы видеоны 3 минуттан кейін бітіретін шығармын или тағы бір екінші не ашылғаннан кейін, не деп, мындай персонаж дей ма, в общем, сондай ашылғаннан кейін көрсететін шығармын. Достар, мен айтпақшы, андай Майнкрафттан бір блок түсіремін, иә, оған видео дайындап жатырмын, иә. Уайымдамай қойыңыздар, неге үстінде андай не Ютубтан басқа тек Nebulous Yo ойын түсіре берді деп. Мен, достар, басқа играларды да түсіремін, просто видеоға не дайындап жатырмын да, иә. Короче, мынадан, достар, видеоны өшіреді. Достар, жаңа скин ашылды, 35-уровень. Достар, короче, қараңыздар, иә, мынандай кеменің суреті бар. Достар, осындай видео бітті. Сіздермен болған Лай бар, достар. Қош, сау болыңыздар, аман болыңыздар.